Менің Қайрат деген компаньон болған. Ол мені алдап, халықтың бүкіл ақшасын алып, шетелдегі шоттарына салып, оған қоса барлық құжаттарды жасырып бір жерде ұстап отыр. Сол құжаттарды сіздер маған әкеліп берулеріңіз керек. Не істеп жүрсің? Сіз іздеп жүрмін. Шкафта ма? Бұны есікте ойлап қалдым, ары қарай шығатын. Шатасып кете беремін. Пышақты алып беріңіз. Мына пышақты, мынаны! Ал дейді мына пышақты! Мынау менің қызметшім. Нақты не болғанын біз білмейміз. Қазір міне есінен танып, өзінің кім екенін айта алмай жатыр ғой. Аға, аты кім? Аты кім ғой ана? Жұлдыз. Жұлдыз. Пәмелеші? Жахан, сен қашан қоясың мына жұмысыңды? Құжаттарды алып келесің, түсіндің ғой? Мен сен айтқан жоқпын ба үйде отыр деп? Еркектеріңіз сені араласпа, түсіндің бе? Әлия? Планның бәрін бітшін шығар. Не айтып тұрсың, не план? Сіз кімсіз? Мен сені сағынам. Қызым, маманың есі мүлдем оралмаса не істейміз? Онда бәрін басынан баста. Қалай сонда? Кәдімгідей, мамамен қайттан жүріп, қайттан сөз салып, сосын қайттан үйленесіңдер. Болсаң деп жаныңда. Мен құтқаршыпам, құтқаршы мені бабам. Мына киноны қарайық, базар жоқ жылатады. Әке, құтқаршы мені! Не болды, Арай? Жаңа, мама! Алло! Чипсы жишь?